Оңтүстік Қазақстан облысында жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы қарқынды жүзеге асып жатыр. 8 айдың қорытындысы бойынша мемлекеттен өңірге бөлінген 15 миллиард теңгеден астам қаражаттың 9,8 миллиард теңгесі игерілген. Сайрам ауданы Қарасу ауылының тұрғыны Ұлболсын Сұлтанова осы бағдарлама арқылы 2,5 миллион теңге несие алып, ет және сүт бағыттағы ірі қара мал өсіруде. Ұзақ жылдар ұстаз болып еңбек еткен Ұлболсын Сұлтанова 3 жылдан бері зейнеткер. Отағасы өмірден озған соң 5 баланың анасы үйді қарап отыра алмапты. Ата кәсібіміз мал ұстауға бекіндім. Жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы арқылы 2,5 миллион теңге несие алып, бірнеше асыл тұқымды сиыр мен бұқа алдым, дейді еңбекқор ана. Дәу-дәу әдейі сиырлар алдым, қымбат болса дәу сиырлар алдым, себебі сол племенной жақсы бұзаулар келсін деп. Племенной бұзау уже келешекте де етті де болады, сүтті де болады. Президентіміз қалай бізді қолдап жатса, біз де ол кісіге әр уақытта қолдап, жастарға үлгі болып, осы әз болса да үлесімізді қосып, сол мәңгілік ел қатарына қосылсақ деген арманым бар. Қазір шаруасы дөңгелеп сала берген. Сүт, қаймақ, ірімшік, құрт сияқты өнімдерін алыстан іздеп келетіндер көбейіпті. Тағы бір ауыл тұрғынын көмекші ретінде жұмыс қалған. Болашақта шаруашылықты кеңейтсем деген жоспарда бар екен. Біз 160 адамға несие беру жоспарлағанбыз. Дәл қазіргі уақытта бізге 127 адам 340 миллионға несие алды. Орташа несие 2,8 миллион. Бізде албатқан, несие албатқан азаматтар негізінен мал шаруашылығын алып жатыр. Өйткені ауданның өзі сол негізінен жаңағы асыл тұқымды мал шаруашылығымен айналысуға бейім. Облыс бойынша жұмыспен қамту 2020 жол картасы бағдарламасын іске асыру шеңберінде жыл басынан орталыққа 22 мыңнан астам адам келіп, олармен әлеуметтік келісімшарт жасалыпты. Болат Көгенайұлы, Нұрмахан Мұсатов, Оңтүстік Қазақстан облысынан.